Сәлем достар, остеохондроз ауруы мазалайды ма? Остеохондроз ауруын қазір ересектер түгілі ерте жастағы адамдар да біледі. Миға жеткілікті түрде оттегі баруын тежеп, салдары қан қысымы, көздің қаратуы, бас айналуына, тіпті қолыңыздың үйіп қала беруіне дейін жеткізеді. Оны өзіңіз де емдей аласыз. Емі мынадай: тазартылмаған өсімдік майы мен ұсақ теңіз тұзы керек. 10 ас қасық тұзға 20 ас қасық майды құйып, біркелкі болғанша араластырады. Тұздың толық еріп кетуін қадағалаңыз. Оны күнде араластыра беріп, 3 күн салқындау қараңғы жерге қоясыз. Ақшылдау түсті біркелкі қою ботқаға айналу керек. Осы майды желкеңізге жағып, сәл батыра тері қызғанша уқалай отырып массаж жасайсыз. Бірінші күні 2-3 минуттай уқаласаңыз жеткілікті. Денеде суық болған жағдайда май бірден сіңіп кетеді. Екінші күні 4-5 минуттай уқалайсыз. Осылай әр күні май мөлшерімен массаж уақытын ұзарта отырып, соңғы күндері 20 минуттан массаж жасайды. Май денеге сіңгеннен кейін қалған жылы бөлігін дәкемен сүртіп тастайсыз. Тұз түйіршіктері ірілеу болса, арқаңыз ашып ауруы мүмкін. Бірақ ем курсы соңына қарай тері қалпына келеді. Ашығаны басылуы тиіс. Май мен теңіз тұзы аралас массаждың көмегімен мойын омыртқаңыздың айналасындағы бұлшықеттер қан айналымы зат алмасуы жақсарады. Сезімтал адамдарда қан айналымы реттелгенде алғашқы күндерде бас айналу сезімі болуы мүмкін. Одан қорықпаңыз. Бұл ем мойын тұсындағы остеохондрозға арналған. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Видео пайдалы болса, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.